Квест ойынға жастар ұйымдары, колледж студенттері мен мектеп оқушылары қатысты. Алғашқы бетте 7 командадан өтінім түскенімен шараға 5 құрама ниет білдірді. Бүгінгі біз квест ойын ұйымдастырып жатырмыз, яғни ол Ақмола жастары барлық Ақмола жастарының арасында 14 және 29 жас аралығында ұйымдастырып жатыр. Ең басты мақсаты бүгінгі күні олар жүгіреді, яғни тағы да басқа ойындар өтеді, көптеген тапсырмалар болса, олардың барын орындай отырып, өздерінің қырағылықтарын таныта отырып, өздерінің спорттық, физикалық жағдайларын нығайта отырып, моральдық жағынан бір-бірлерімен команда, топ ретінде өздерін түсіне отырып, осындай есірткіге қарсы өздерінің іс-қимылдарын көрсетеді деген үміттеміз. Квест ойынның қатысушылары түрлі кезеңдерден сүрінбей өтуі тиіс. Командалардың әрқайсына маршрутқа сәйкес тапсырмалар берілді. Нам очень все понравилось, очень интересно. Бізге бәрі ұнады, өте қызықты. Тапсырмалар денсаулыққа пайдалы, сұрақтар да жақсы дайындалған. Біз байқауда 50 ұпай жинап жеңіске жеттік. Ойын қорытындысы бойынша жеңімпаздар грамоталармен және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Іс-шаралар жоспарына сәйкес ұйымдастырушылар 26 маусымда жастар үшін Open Air өткізуді жоспарлап отыр. Ерзат Смағұлов, Марат Ахметжанов, Рахат Жұмабек, Көкшақпарат.